Қызылорда облысы Шиелі ауданының тұрғыны Индира Жантөреева тұзды бөлмені іске қосты. Оның пайдасын ұзақ зерттеген кәсіпкер бірнеше ауруға ем екенін айтады. Сонымен қатар тыныс алу жолдарын микробтардан қорғап, ағзадағы зат алмасуды жақсартады дейді. Бронхиальная астма, лор ауруларға, также кожные заболевания, экзема, псориаз. Сонда ауруларға өте пайдалы. Тұз өзіміздің местный қызылордадан кеватқан тұз, және йодталмаған тұз бұл. Ересек адамдары 40 минут, кішкентай балдарға 30 минут. Кәсіпкердің жоспарын жүзеге асыруына ауыл аманаты жобасы сеп болған. Соның негізінде ол 8 миллион 600 мың теңге жеңілдетілген несие алған. Жалпы ауданда жоба аясында қызанақ пастасын өндіру, кондитерлік өнімдер пісіру цехы жұмыс істеп тұр. Былтыр ауыл аманаты жобасы негізінде аймаққа 3 миллиард теңге қаржы бөлінген. Бұл көптеген шағын кәсіп иелерінің ісін дөңгелетуіне мүмкіндік берді. Қызылордалық ауыл тұрғындарының белсенділігі ерекше дейді ауыл шаруашылығы министрлігі өкілдері. Екі шайдың ішінде бірден егеліп кетті. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз ауыл тұрғындарының, ауылдағы кәсіпкерлердің, олардың әлеуеті, олардың салмақты жобалары. Соның нәтижесінде 407-ден 7-ге жуық жобаларды қаржыландырса, 500-ден астам жұмыс орындары ашылса, тағы да келесі жылға, яғни 24-ші жылға осы соманы шамамен екі есе ұлғайтып, 5-7, яғни 6 миллиардқа жуық теңгенің бөлінеді деген жоспарымыз бар.